Өзге де жаңалықтарға тоқталамыз. Ұлы жазушы әрі көрнекті ақын қазақ әдебиетінен ойып тұрып орын алған. Бүгін жерлесіміз Сәбит Мұқановтың өмірі мен шығармашылығы жайлы түсірілген деректі кинофильм көрсетілді. Туындыны тамашалауға Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттері келді. Сондай-ақ жиын соңында облыс аумағында тарихи маңызға ие нысандар жайлы сөз қозғалды. Әйгілі жазушы, ақын, қоғам қайраткері. Ол 1900 жылы Жамбыл аудандағы Жаман Шұбар ауылында дүниеге келген. Желесіміз небәрі 7 жасында әкесінен, 8-де анасынан айырылып тұл жетім болып қалады. Өмірдің қиындықтарын ерте көріп ержеткендіктен бе, оның қаламнан туған әр шығармасы оқырман қауымның жүрегін жауламай қоймайды. Егер бір тәуліктің ішінде жастардан жасақ жинап бермесең, бүкіл ордаңмен қоса құтам. Жазушы Сырдария, тыңда туған байлық, мөлдір махаббат, есею жылдары сынды романдардың авторы. Ал Ботагөз атты шығармасының желісімен фильм түсірілген. Қазақ елінің бұрынғы тұрмыс тіршілігінен сыр шертетін туынды көптің көңіліне жол тапқан. Сондай-ақ желесіміз Бостандық, Кедейдің ұлы, Майға сәлем сынды өлеңдерді де жазған. Шашасына шаң жұқтырмайтын ебір жүйріктерді көзі қияннан шалатын қыран жанар қаламгер. Сәбит Мұқанов қазақ тарихы мен әдебиетінде ойып тұрып орын алған. Жиында оның өмірі мен шығармаларынан сыр шертетін документалды кино көрсетілді. Ұлы тұлғаның өткенін танып білуге жастар қауымы көптеп жиналды. Оларда желестерінің туындыларын сүйіп оқитындарын айтты. Мен Сәбит Мұқанов, Ғабит Мүсірепов сынды жазушылардың жерлесі болып туылғаныма өте қуаныштымын. Олардың шығармаларымен бала кезден таныспын, мектепте де өтетінбіз ол туралы, әлі күнге дейін оларды оқып келе жатырмыз. Жиын соңында облыс аумағында тарихи маңызға ие нысандар жайлы да сөз қозғалды. Тұрғындар енді әлеуметтік желідегі арнайы сайт арқылы ескерткіштер жайлы мол ақпарат ала алады. Жалпы өңірімізде 5 киелі орын бар. Оның ішінде 8-і республикалық маңызға ие. Маржан Қасымбек, Данил Тарасов, муниципалдық телеарна.